Достар, сәлеметсіздер ме? Біліп жүремге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын, иә. iUnlocker деген сайт телефонда гарантия бар жоғын көрсетеді. Біз мына жерге басамыз. Неге мына жер? Тіл ғой енді. Тіл таңдап. Мына жерде так, моделімізді таңдаймыз. Иә, iPhone болса, iPhone сразу мына жерден көрсетеміз. Иә, сразу iPhone. Одан кейін Xiaomi, Nokia, Lenovo дейді, Oppo, Huawei, Motorola дейді, Lenovo, сөйтіп кете береді. Мә, мен Honor жоқ, Samsung, Samsung. Иә. Так, мына жерде так, еще сериал номер білу. Енді телефонда қалай IMEI код біледі десеңіз, міне, «Об устройстве» деген бар өзіңіз телефоныңызда, немесе жұлдызша тор 06 тор басып, IMEI кодты білуге болады. Немесе, иә, о, шықты менде. Так, еще қараңыздар, қашан сатылғаны, мынаны қараңыздар, гарантия біткен уақыты, қай уақытта сатып алынғаны, серийный номер, модель дейді, бәрін білуге болады. Стоп, гарантия бітті мынаған. Иә, күшті де. Иә, текстовой скачать етіп алуға болады, картинка деген сияқты. Күшті, иә. Все үшін телефон қолдан алып жатқанда біле аласыздар ғой, қашан сатып алынғаны деген сияқты. Біліп жүремге жазылып, осы видеоға лайк басуды мен қатты сұраймын. Сіздер лайк баспай кетіп қаласыздар. November дейді ағылшынша. Енді November деген ол ноябрь деген сөз.